Сәлеметсіңдер ме, оқушылар? Бүгінгі сабақтың тақырыбы құрама фигуралардың ауданы. Сабақ мақсаты – құрама фигуралардың ауданын анықтауды үйрену. Алдымен өткен сабағымызды еске түсіріп алайық. Ол үшін «я» жоқ тапсырмасын орындайық. Әр сұраққа «я» немесе «жоқ» деп жауап беріп отыр. Бірінші. Транспортер бұрыштарды өлшеуге арналған құрал. Екінші. Градустық өлшемі 90 градусқа тең бұрыш, тік бұрыш деп аталады. Үшінші. Градустық өлшемі 90 градустан артық, 180 градустан кем бұрыш, сүйір бұрыш деп аталады. Төртінші. Градустық өлшемі 90 градустан кем бұрыш, доғал бұрыш деп аталады. Бесінші. Градустық өлшемі 90 градустан артық, 180 градустан кем бұрыш, доғал бұрыш деп аталады. Алтыншы. Градустық өлшемі 90 градустан кем бұрыш, сүйір бұрыш деп аталады. Жетінші. Кез келген үш бұрыштың бұрыштарының қосындысы 180 градусқа тең. Ал енді өткен сабақта үйге берілген үй тапсырмасын тексерейік. Бұрыштарды сыз. А. А, Б, Ц бұрышы 130 градусқа тең. Ц, О, М бұрышы 76 градусқа тең. М, А, К бұрышы 100 градусқа тең. L, O, R бұрышы 145 градусқа тең. Өзің сызған бұрыштарды транспортердің көмегімен тексеріп шық. Ә. Берілген бұрыштардан 10 градус кіші бұрыштар сыз. 130 градустан 10 градус кіші бұрыш 120 градусқа тең. 76 градустан 10 градусқа кіші бұрыш 66 градусқа тең. 100 градустан 10 градусқа кіші бұрыш 90 градусқа тең. 145 градустан 10 градусқа кіші бұрыш 135 градусқа тең. Өзің сызған бұрыштардың градусы дұрыс па? Тексер. Сабағымыздың бірінші тапсырмасы. Осындай геометриялық фигуралар дайында. Олардан құрама фигура құрастыр. Олардың ауданы нешеге тең? Сендер құрама фигуралардың ауданын қалай табуды білесіңдер ме? Видеоға назар аударайық. Қане есептейік. Егер бір шаршы метрге 100 грамм бояуға жет болса, онда мынандай формадағы еденді бояу үшін қанша бояу керек? Есепті шығару үшін нені анықтауымыз қажет? Дұрыс, еденнің ауданын табу керек. Ал ауданды қалай табамыз? Мысалы, А, Б, С, Д тік төрт бұрышын қарастырайық. Тік төрт бұрыштың ұзындығы қанша сантиметр? Дұрыс, 5 сантиметр. Ал ені? Дұрыс, 3 сантиметр. Демек, тік төрт бұрыштың ауданы қанша болады? Дұрыс, 15 сантиметр квадрат. Енді тік төрт бұрышты екі бөлікке бөліп, сызық жүргіземіз. Қане, оң жақ бөліктің ауданы қанша болатынын анықтайық. Дұрыс, 8 сантиметр квадрат болады. Енді сол жақ бөліктің ауданын анықтайық. Дұрыс, 7 сантиметр квадрат. Алынған нәтижелерді талда. Дұрыс, толық фигураның ауданы оның бөліктерінің аудандарының қосындысына тең. Берілген есепті шығару үшін осы ережені қалай пайдалануға болады? Дұрыс, фигураны бөліктерге бөлеміз. Әр бөліктің ауданын табамыз, содан кейін толық фигураның ауданын есептейміз.
фигураның бірінші бөлігінің ауданын табамыз. Енді фигураның екінші бөлігінің ауданын табамыз. Фигураның үшінші бөлігінің ауданын табу керек. Ал енді толық фигураның ауданын табамыз. Ал енді, қане, бізге қанша бояу керек екенін анықтайық. Біз бір шаршы метрге 100 грамм бояу жұмсалатынын білеміз. Ал еденнің ауданы 44 шаршы метр. Олай болса, еденді бояуға қанша бояу қажет екенін қалай білуге болады? Дұрыс, 100-ді 44-ке көбейту керек. Бұл дегеніміз, еденді бояу үшін бізге 4400 грамм немесе 4 килограмм 400 грамм бояу керек дегенді білдіреді. Қорытынды жасайық. Демек, құрастырылған фигуралардың ауданын табу үшін бізге 1. Фигураны бөліктерге бөлу. 2. Әр бөліктің ауданын табу. 3. Және бөліктердің қосындысын табу қажет. Есіңде сақта, құрама фигуралардың ауданы оның құрамындағы фигуралардың аудандарының қосындысына тең. Екінші тапсырма. Фигуралардың ауданын есепте. Есептеуді әр түрлі тәсілмен орындауға бола ма? Үшінші тапсырма. Фигураның ауданын тап. Төртінші тапсырма. Есепте. А фигурасының ауданын Б суретіне қарап тап. Сабағымызға кері байланыс ұстазға хат айтысы арқылы жүргізіледі. Бүгінгі тақырыпты түсінбегенің туралы хат жазып қалдыр. Үй тапсырмасы. Фигураның ауданын есепте. Осымен сабағымыз аяқталды. Назар аударып тыңдағандарыңа рахмет. Сау болыңдар!